Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Жансая. Бүгін мен сіздерге осындай түрік тағамы өте керемет, өте дәмі ерекше, салмасы тартылған ет пен қызанақтан тұратын пиде дайындауға кеңес беремін. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ал менің арнамда апта сайын жаңа рецепттер шығып отырады. Жіберіп алмас үшін подписаться кнопкасын басып қойыңыздар. Пиде дайындау үшін ең алдымен біз қамырын дайындасақ, қамырына біз ұнымызға ашытқымызды салып аламыз, және де жылы су дайындап аламыз. Алдын ала сол жылы суымызға тұзымыз бен қантымызды салып, жақсылап тұрып араластырып аласыздар дайындап. Және де соны ұнымызға құямыз. Сұйықмаймен бірге екеуін бірге құйып, жақсылап тұрып, біркелкі қамыр пайда болғанша барлығын елеп аласыздар. Қамыр пайда болғанша елейсіздер. Осындай қолға жабыспайтын қамыр пайда болу қажет. Бұны қоя тұрамыз да, жарты сағатқа салмасын дайындап алсақ, салмасына біз пиязымыз бен қызанағымызды пюреге айналдырғанша жақсылап тұрып блендерлеп аласыздар. Кейін осы блендерімізді тартылған етпен бірге қосып, жақсылап тұрып араластырасыздар. Яғни барлығын бірге араластырып дайындап аласыздар. Мен фаршыма алдын ала тұздап дайындап қойғам, сондықтан тұз қосуды ұмытпаңыздар. Кейін дайын болған қамырды 3 бөлікке бөлесіздер. Сосын кейін бір бөлігін алып, осылай сопақшалау етіп жайып аласыз видеодағыдай. Соны жайып алғаннан кейін ортасына салмамызды салып жағып шығасыздар. Яғни ортасына барлық шеттеріне бәріне салмамызды жағып шығамыз. Кейін осындай фаршты жағып алғаннан кейін шетін осындай етіп бүктейсіздер. Видеодағыдай қайық формасына келтіріп аласыздар. Барлығын бүктеп келтіріп алғаннан кейін бетіне жұмыртқаның сарысын жағып 180 градуста 30-35 минут пісіріп аласыздар. Яғни беті қызарғанша жақсылап пісіріп аласыздар. Міне осындай қайық тәріздес өте дәмді, өте керемет түрік тағамы дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ал егер де видео ұнаса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Жансая. Ас болсын.